Ассамблейкин мегалистер, бізде бір мондай мәселе орда. Егер де біреу еліге қайырып тұрып, елдің ішінен екі машина сорла, чықлаш десе, мен чықпаймын, маған тиешесі жоқ, анкен мен екі машинам жоқ та. Ел ішінен, ей, бойызында чықлаш десе, мен да чықпаймын, анкен мен бойызым емес, маған да тиешесі жоқ. Үшіншісінен, ей, ешекте чықлаш десе, мен чықпаймын, анкен мен ешек емесім да. Егер де ешек болсаң, шыға берсіңдер болады, мысал үшін да. Дауыс ұрсыңару, тиешелу нәрселер ғана көңіл бөліш керек. Чуағажы айтқанда, чуағажы, ей, мұсылмандар, мұсылмандардың ішінен илімділер, илімді ішінен тақуалар, тақуалардың ішінен шартуар байлар, екінші аял алсаңар болып, қалғандарға тиешесі жоқ деп айтты да. Демек, мол, біз шылап отқан еркектер, бұл сөзге тиешесі жоқ, ішіңер бұл бөлі қойсын да, ошонда керек. Ошол эле сыңары ажылдап отқан аялдар да, қыз шығаратқандар. Мұның дағы сіздерге тиешеңер жоқ, сіздерде екінші аял емес, бірінші аял қылыптыға да, ешкімнің алғанға көңілі жоқ. Бізде екінші аял қылып алып отырады, енді мынадай дөйлі болды. Ошондықтан біз налымызды жоңғойғыла тиешпегіле, менің ойымша әрбір адам өзіне тешелі нәрселерге көңіл бұрыш керек.